Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Сендермен бірге Бекзат. Қазір осы теңіз жануарларын орнына орналастыратын боламыз, достар. Сендер маған көмектесіңдер ме? Мына жерде қандай жануар тұрады, достар? А, міне, достар, таптық. Бұл кит жануары, достар, мұхитта өмір сүреді. Осы әлемдегі ең үлкен су жануары болып есептеледі көк кит, достар. Жарайсыңдар, достар! Келесі мына жануарды табамыз, балықты, яғни. Бұл жерде қай балық тұрады, достар? Міне, достар, керемет, бұл дельфин ғой, достар. Сүйкімді сондай дельфин деген адамның досы болып есептеледі, достар. Мына жердегі балық табайық, жануарды. Міне, достар, бұл қандай жануар, достар? Теңіз медузасы ғой, иә, достар, иә, теңіз медузасы. Ал мына жерде теңіз маржаны сияқты, достар. Қане, іздеп көрейікші. Теңіз маржанын көріп тұрсыңдар ма? Міне, міне, бәрекелді, достар, керемет, жарайсыңдар! Теңіз маржанын орнына орналастырамыз. Керемет, достар! Мына жерде қандай жануар тұрады, достар, қалай ойлайсыңдар? Міне, достар, бұл не, достар? Табыңдаршы, қане. Тасбақа, достар, иә, өте жай жүреді, асықпай. Тасбақа деген ұзақ өмір сүретін жануар. Келесі жануарымыз қандай су жануарымыз, достар? Мінекей, достар, мынандай балық, достар. Тұмсығы ұзын екен өзінің, иә, достар. Қане, бұл қай жерде орналастырған? Орнына орналастырамыз, достар. Және келесі су жануары, достар. Мына жердегі су жануарды табайық. Қайсы су жануар ол жерге сәйкес келеді, достар? Міне, достар, осы су жануарын орнына орналастырамыз, достар. Сондай сүйкімді екен өзі, иә. Бәрекелді, достар, маған сондай көмектесіп жүрсіңдер, достар. Мына жердегі, достар, қандай жануар? О, шаян ғой, достар, мынау шаян. Сүйкімді өзі, иә, бірақ ол адамдарды шағады, достар. Мә, қорқып кеттім, достар. Шаянды орналастырдық, керемет, достар. Енді қай жер? Міне, мына жердегі жануар. Вау, достар, мынау акула ғой, достар. Қорқынышты тістерін қараңдаршы өзінің. Мә, акула, иә, достар, орнына орналастырамыз бұны да. Және мына жердегі сегіз аяқ ау деймін, достар, иә. Сегіз аяқ па бұл, кім біледі? Қане, айтыңдаршы, достар. Кәні, сегіз аяқты орнына орналастырамыз. О, кішкене қалды. Мына жерде бес жұлдызды не екен? О, теңіз жұлдызы, достар, сондай сүйкімді өзі. Кәне, орнына орналастырамыз, достар. Күліп тұр ғой бізге, достар. Және міне, балық, достар, алтын балық ау деймін, иә, сап сары екен өзі. Мә, керемет, достар! О, ой, жарайсыңдар, достар, маған сондай көмектесіңдер, достар. Барлығымыз осы жануарларды таптық, достар. Каналымызға тіркеліп, видеоға лайк басыңдар, достар. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңдар, достар!